Атышулы оператор Роб ісіне байланысты сот отырысы жалғасып жатыр. Оны елорданың Байқоңыр аудандық соты қарауда. Бұл жолы айыпталушылар соттан фото және видео материалдарды бақ беттерінде жариялауға тыйым салуды сұрады. Бұл талапты айыпталушылардың бірі компанияның экс-басқарма төрағасы Медет Құмарғалиев те қолдады. Шешім шығару бейсенбі, яғни 20 сәуірде өтетін сот отырысында қалдырылды.